Қазақ күрес халқымыздың ең көне спорт түрлерінің бірі. Еліміз егемендік алғаннан кейін ұлттық күресіміздің дамуы жаңа белеске көтерілді. Яғни 1991 жылдан бастап республикалық чемпионаттар мен біріншіліктер жыл сайын өткізіліп келеді. Атап айтар болсақ, Қазақстан барысы, Еуразия барысы, әлем барысы сынды ауқымды жобалар соның дәлелі. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жүлдесі үшін дәстүрлі Қазақстан барысы турнирінің финалы өтеді. Қазақ күресінен 6-шы рет ұйымдастырылып отырған теңдессіз турнирде аудандық, облыстық... Аға буын балуандардың ақыл кеңесі мен тәжірибесі қазақ күресімен айналысатын жастарға ауадай қажет екені белгілі. Осы мақсатта Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен ұлттық және ат спорты түрлері орталығы Қазақстан халықтарының бірлігі күні мерекесіне және Астана қаласының 20 жылдық мерейтойын орай Қазақстан барысының тұңғыш жеңімпазы Ұлан Рысқұл және әлем чемпионы Мақсат Мәзібаевтың қатысуымен елорданың жас балуандарына қазақ күресінен шеберлік сағатын өткізді. Артымыздан өсіп келатқан ізбасарларымыз осы өздеріңіз жақсы көрдіңіздер ғой. Осы жас балуандар бұлар енді алдағы уақытта бір биік шыңдардан көрініп осы қазақ күресімізді осы әлемдік ареналарда көк туымызды жер бердеді деп ойлаймын. Ұлттық спортымызды кеңінен насихаттап жастардың қазақ күресіне деген қызығушылығын арттыруды мақсат еткен кездесуге Астана қаласының таңдаулы 20 жас балуаны қатысты. Олар жеңімпаз ағаларының көрсеткен түрлі әдіс-тәсілдерін үйреніп қызықты әңгімелерін тыңдап сұрақ қойды. Бүгінгі мына жастардың біздің артымыздан ізімізбен еріп келе жатқан жасөспірімдерге арнайы біз Ұлан Рысқұл екеуміз шақырып өткізіп жатқан мастер-класс тамаша өтті деп ойлаймын. Жиірек болып тұрса осындай жастарға келіп біз өзіміздің білгенімізді үйретсек, көрсетіп тұрсақ ізбасарлар олардан да асып түсер ме деп ойлаймын. Қазақ күресі адамның денесін ширатып, бұлшық еттерін қатайта, төзімділікке, батылдыққа, ептілікке, керек кезінде тез ойланып, әдіс таба білуге машықтандырады. Сондықтан да жастардың бұл спорт түріне қызығушылығы жоғары. Осы ағаларымыз арқасында біз күшті күш аламыз және осы өскенде біз де осындай спортшылар боламыз. Қазақ күресін әлемге танытамыз. Ағаларымызға көп рахмет. Иә, еліміздің намысын қорғайтын жүрегі түкті, білегі мықты азаматтар көбейе берсін.